Мама, не переживай, наше душевное состояние наши командиры контролируют, даже на полигоне. Қаруды оқысаңдар. Тексерілді. Анашым, уайымдама, менің қызметімді командирлер бақылауда. Тексерілді. Анашым, уайымдама, менің денсаулығымды далалық жағдайда да қадағалайды. Анашым, уайымдама, қарнымыз тоқ, тамақ дәмді. Анашым, уайымдамаңыз. Бұл жерде барлық жағдай жасалған. Және мен өзімді үйдегідей сезінемін. Қауіпсіздік ережелерін сақтау әрбір әскери қызметшінің басты міндеті. Анашым бізге дәл осылай күнделікті қауіпсіздік шаралары туралы сабақ өткізді. Әскери қызметшінің қауіпсіздігі бірінші орында.